Оңтүстік Корея президенті Юн Сок Юль қорғаныс министрі Ким Йон Хённың қызметінен бас тарту туралы өтінішін қабылдап, жұмыстан босатты. Оның орнына Сауд Арабиясындағы осы елдің елшісі Чхве Бен Хека тағайындалды. Бұл туралы Ренхаб агенттігі хабарлады. Соңғы ақпар қарағанда тағы президент әкімшілігінің басшысы саяси мәселе жөніндегі штаб бастығы мен жеті аға көмекшісі осындай өтінім білдірген. Еске салайын, 3 желтоқсанда Оңтүстік Корея президенті күтпеген жерден елде әскери жағдай енгізді. Саясаткер бұл шешімді Солтүстік Корея тарапынан төнген қауіппен байланыстырды. Бірақ бірнеше сағаттан кейін әскери жағдай заңды күшін жойды.